сондықтан оның етін жеуге болмайды, ол харам, ол ширк деп бармайтын кезде бауырларымыз кездеседі. Әр нәрсенің тақырыбын түсініп білейік. Ширк деген не, күнә деген не, қайсы күнә діннен шығарады, қайсы күнә діннен шығармайды, бидағат деген нәрсе не екен, соны ажыратуға тырысқанымыз жақсы. Егер біз бұл терминдерді толық білмесек, онда өзімізге де өзге де зиян береміз, кей кезде шамамыз келмейтін нәрсені мойнымызға жүктеп алады екенбіз. Сол үшін пайғамбар айтқан ла ямбағи лил муъмини ай юдилля нафсаху, мұсылманға өзін өзі адастыруға болмайды деді. Сахабалар сұрады: я Расулалла, өзін өзі адастыру дегеніміз не деген кезде пайғамбарымыз айтты: шамасы келмейтін нәрсені жүктеп алу деген екен. Бізде осы қазір өте жиі көрініс беріп жатыр. Шамамыз келмейтін нәрсені жүктеп аламыз да, одан кейін жүреміз бөлініп жік-жікке, одан кейін бір қиындыққа тап боламыз, одан кейін оны шешімін шығара алмаймыз. Шамамыз келмейтін нәрсені жаңағы асықпауымыз керек. Бір нәрсені білсек, сен біліп тұрсаң, одан кейін кеңесуге асығуымыз керек. Ақылдасып кеңесіп істесеңіз, көп нәрсенің кішкене дұрыс-бұрысына, байыбына баруға мүмкіндік туады екен. Енді ол жердегі сойылған мал. Негізі естеріңізде біліңіздер, біздің осы тұрып жатқан жергілікті жерлерімізде қонақасына сойылатын мал, жетісінде сойылатын мал, қырқында сойылатын мал, асында сойылатын мал ширк ретінде сойылмайды. Қай кезде мал ширк болады? Егер сіз малды алып, бір өлген кісінің әруағына жақындаймын деген ниетпен сойсаңыз, онда ол ширк. Осы кезде ол ширк болады. Бірақ сіз малды сойдыңыз, бұл малдан болған сауап өлген кісіге барсын десеңіз, бұл ширк емес. Бұл қайта рұқсат. Шариғат бойынша өлген кісінің артынан садақа беруге рұқсат болады. Бірақ біздегі айып, көбінесе ол малымыз тоқ адамдардың қарнына түсіп кетіп жатыр, кедей-кепшік жайында алып кетіп жатыр. Бірақ расында сен ақыры сондай қаражатың көп болып бара жатқан болатын болса, шариғат міндеттемейді. Бірақ онда сен әкең мен шешеңе, бауырыңа сауабын бағыштау үшін сол қойды ал да бір жетім жесірге тамақ жоқ апарып бер. Жүрегіңде осыдан сауаптар әке шешеме кетсін десең, сауап барады. Өлген кісі тірінің садақасынан пайда көреді деген хадистер, нақты, деректі, сахих хадистер бар. Сол үшін өлген жерде сойылған мал қонақасында, қырқында, жетісінде бұл көбінесе ширк үшін соғылмайды. Оны өлікке жақындаймыз деп соймайды. Не деп сояды? Өлікке сауап болсын деп сояды. Бірақ өздері білмейді. Қалай сауап болады, қалай сауаптың жолын табу керекпіз деген. Кез келген нәрсені бір текті құтқара бермейді. Мысалға, мынандай бір оқиға бар. Бір жерге келе жатса, адамдар бір талдың басында бір адам айқайлап жылап жатыр дейді. Барса, бір адам талдың басына шыққан екен, қайттан түсе алмай, қорқып түсе алмай жылап отыр екен. Адамдар жиналған, тал биік, бұтағында отыр, ана кісі түсе алмайды, көмектесіңдер, түсе алмай отырмын, қорқып отырмын, бойымнан күшім кетіп бара жатыр деп жылайды. Елдің бәрі анау жиналады, мынау жолдың үстіндегі тал, сонымен ойланып қалай құтқарамыз дейді. Сөйткен кезде бір адам келеді: мен білем құтқарудың жолын дейді. Қалай дейді? Мен білем, арқан алып келіңдер дейді. Сосын бұл біледі екен, білемін деп тұрған екен, арқан алып келеді оған. Арқанды лақтырып айтыр, тосып алады анау, беліңе мықтылап байла дейді, байладым дейді, ал енді дейді, тартып келіп құлатады. Ана өліп қалады. Елдің көзінше адам өлтіреді. Сонымен оны ұстап алып аналар, мына адам өлтірді деп, әдейілеп істеді деп, қазы алып барады. Қазы тергеу жүргізеді, айтады: сен неге өйтіп істедің десе, мен оны құтқарғым келді дейді. Құтқарғаның сол ма? Жерге құлатып өлтірдің ғой дейді. Жоқ, мен өзім сондай бір жағдайға түскен едім, мені сөйтіп құтқарған адамдар дейді. Қалай? Тура сөйтіп құтқарды ма? Иә, беліме арқан байлады да тартып құтқарды. Сен қалай болып едің? Қай талға шықтың? Мен талға шыққан жоқпын, құдыққа түсіп кеткен ғой дейді. Тура сол сияқты бүкіл шариғаттың үкімінде әйтеуір құтқару керек деп төменнен жоғары, жоғарыдан төмен тарта беруге болмайды. Әрқайсының өз жолы бар. Бұл кезде ақылдасқан жақсы. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям ешкімнің ақылына мұқтаж емес, бірақ Аллах тағала «Уашавирхум фил амр», олармен ақылдас деді сахабалармен. Пайғамбарға ақылдас деді. Сол үшін әрбір нәрсе ілімге мұқтаж, ал ілімнің өзі тәжірибеге мұқтаж екен, естен шығарып алмайық. Міне осы кезде ол нәрсе, сойылған мал, ол ширк болып есептелмейді. Егер оған сауабын бағыштаймын деп сойған болса. Бұл жерде бірақ нәрсе, проблема не? Бидаатта болып тұр. Ол бидаат өлген жерде дастарханның жайылып кетуіне байланысты. Бірақ біз білеміз, ерте уақытта 3 күнге дейін қазан төңкеру дегенде болған. Ол жерде тамақ істелінбейтін. Ал шариғатта өлген үйге тамақ істелмеуге байланысты бір хадис бар. Джафар ибн Аби Талиб, ол кісі шахид болған кезде
дүниеден өткен кезде пайғамбарымыз сахабалардың бірі еді. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам үйіне келді. Бала шағалары бар еді. Бала шағаларын құшақтап көзіне жас келді. Кейін оның әйелі байқап бір нәрсе болды ма дегенде иә болды. Джафар дүниеден қайтты деді. Содан кейін оның әйелі де кішкене мұңайып қалды, көзіне жас келді. Балаларын пайғамбарымыз құшақтап жатты. Бір уақытта пайғамбарымыз айтты: "Иснаһу ли али Джафара тааман" деді. Мына Джафардың әулетіне тамақ істеп әкеп беріңдер деді. Бұлар енді осындай бір қиын жағдайда тұр, тамақ істеуге зауықтары болмауы мүмкін, кішкене уайымда тұр, тамақ істеп жақсылық істеңдер деді. Керісінше өлген үйге тамақ алып келуге болады екен. Өйткені өлгеннен кейін оның бала шағасы, әйелі уайымдайды, оның бір қызмет істеуге зауқы болмайды, әлсіздік болады, бір қатты уайым басып кеткен кезде тура үстіңе зіл басып қаласың өзің. Ал адам өліп жатқан кезде қандай боласың? Сен өзің зіл басып тұрса, одан кейін 3-4 күн тағы да қызметте жүрсең, қанша денсаулығыңды құртасың да? Қанша денсаулығыңды құртып жібересің? Сонда шариғат бір ақымақтың тірлігі емес. Шариғат өлген жерге тас түскен жерін ауыр дейді, жұдырықтың үстіне жұдырық деген нәрсені ондай үйреткен жоқ. Оны біз өзіміз істеп алдық. Бірақ соны тиятын да бізде соның қате екенін білетін ақыл да қалмады, не өзімізде, не ақсақалдарымызда. Жиналып бұны шешуге олардың ешқандай нәрсе жоқ. Ата бабамыз, бәрі нәрсе ата бабамыз деп арға итере салады. Сондықтан көбінесе біздің жаңағы өлген жердегі барсаң, дастархан, тойдың дастарханын ажырату ешқандай қиын болмай қалды. Өлігіміз той, молдамыз тамадаға айналып бара жатқан сияқты. Сол үшін осы нәрселерді білуіміз керек. Бұл не? Сол дастархан ғана бидат болады. Бірақ өлген үйге көмектесу ол шариғатта бар. Қайта ол бір қайтыс болса үйіне барып, жаңағы келіншегіне сіз демала тұрыңыз, мен сізге тамақ істеп берейін, бала шағаңызды біздің үйге беріңіз, біз тамақтандырып жіберейік деген сияқты 1-2 күн оның көңілін жұбатсаңыз, бұл шариғат бойынша. Шариғат осыған бұйыратын. Керісінше оларға көмектесуге бұйыратын. Ал біздер қазір өлген үйге барып, шынымен одан сайын оған салмақ салып жатқандай боламыз. Мүмкін бірінші күні білінбей кетер, елдің жаңағы берген ақшасыменен, бірақ келесі күндері ол міндетті түрде қарызға батады, қиындыққа батып, елден ұят болмасын деген нәрсемен ғана істелініп кетеді, сауап болсын деген мақсатпен емес. Сол үшін өзіміз де айтамыз, өлім бардың малын шашады, жоқтың артын ашады деп өзіміз айтып жүрміз. Бірақ соны сөйтіп айтып жүріп те өзіміз оны амал істеуге асықпаймыз. Бұның әлі де болса діннен саязымыз көрсетеді.